қысқа уақыт бойынша сағат 9:00 біз жұмысымызды жалғастырамыз. Эфир тізгінде Жанар Меңдігерей. Мемлекет басшысының Ақтөбе облысына сапары бүгінде жалғасып жатыр. Кеше елбасы аймақтағы 5 нысанды аралап шықты. Президент әуелі көз ауруларын емдейтін медициналық орталыққа барды. Соңғы үлгідегі емдік құралдармен жабдықталған орталық мемлекет пен жеке сектордың серіктестігімен салынған. Ел бойынша теңдесі жоқ клиникада жыл басынан бері 1000-ға жуық операция жасалған. Одан соң елбасы аяла балаларды оңалту орталығында болды. Бұл жерде ДЦП, аутизм және жүйке жүйесі патологиясының шалдыққан балалар емделеді. Сан бизнестің әлеуметтік жауапкершілігі шеңберінде салынған. Орталықта асыл мирас қарымлық қоры аутизм диагнозы бар балаларды емдейтін мүмкіндік жасап берді. Бұдан бөлек Нұрсұлтан Назарбаев облыс орталығында ашылған мұз айдыны мен теннис орталығына барды. Бұл екі орталықта мемлекет пен жеке сектор серіктестігінің нәтижесінде халық игілігіне берілді. Облыста бұқаралық спортты дамытуға үлкен мән берілген, тек биылдың өзінде облыста 28 спорт нысаны салынып, жөндеуден өтеді. Бұдан соң мемлекет басшысы Ақтөбе индустриалды орталығына барды. Бұл жерде облыс әкімі Бердібек Сапарбаев мемлекет басшысына облыстың 9 айдағы даму қорытындысын жария етті. Оның айтуынша экономиканың барлық саласында өсім бар. Президент өңірде атқарылып жатқан жұмыстарға оң бағасын берді. Мемлекет басшысы бүгінде бірнеше нысандарды аралайды. Бұл жайында алдағы жаңалықтарымызда тарқатып айтатын боламыз. Естеріңізде болар, биыл еліміздегі жекешелендіру үрдісінің екінші кезеңі өз мәресіне жетеді. Қалған екі айда сатылымға 68 кәсіпорын шығарылуы тиіс. 2014 жылдан бер жүргізілген процестің нәтижелері қандай? Кемшін тұстары болды ма? Әріптесім Дариға Ташенова тақырыпты зерттеп көрді. Елімізде жекешелендіру үдерісі басталғаннан бері барлығы 444 нысан сатылды. Олардың жалпы құны 253 миллиард теңгені құрады. Үкімет жекешелендіруді жүргізуге ерекше басымдық беріп отыр, себебі ел экономикасының қарқынын арттыру үшін мемлекеттің меншігіндегі компаниялар санын біршама қысқартуға жетті. Қазір бұл көрсеткіш 55%-ға тең. Егер де біз жаңағы 55%-дық жалпы ішкі өнімдегі мемлекеттік меншікті жекешелендірмесек, біз мына шағын бизнесті 25-45%-ға жеткізуіміз мүмкіндігі жоқ. Кейін және бір нәрсе бар, жаңағы 30 дамыған мемлекеттің қатарына қосыламыз дейміз ғой. Бізді ол жерге біз қаншалық дамымай, қаншалық біз көбірек мұлай жаңағы өзіміздің экономикамызды дамытпайық, егерде біз мемлекеттік меншігін бір 15-17%-ға төмендетпесек, бізді ол клубқа қабылдамайды да. Биыл 2004 жылы бастау алған науқан өз мәресіне жетеді. Осы уақыт аралығында сатылымға шығарылған бірқатар компанияға сұраныс тым жоғары болса, кейбіреулері мүлдем аукционнан өтпей қалды. Электронды сауда алаңында заң бұзып, жекешелендіруге кедергі жасалынған жағдайларда аз емес. Мы знаем, что этого объекта 100%. Жекешелендірудің кешенді жоспары бойынша нысан сатылымға 100% дайын деп беріледі. Алайда кәсіпорынды сататын әкімдіктер оның 75%-ын ғана аукционға шығарады. Яғни жергілікті атқарушы органдар сол нысанның белгілі бір бөлігін сақтап қалғысы келеді. Салдарынан біздегі ақпарат жалған болып шығады. Ол заң бұзушылық. Яғни сатылымға шығарылған кәсіпорын мемлекет қарамағында қалмауы тиіс. Бүгінгі таңда жекешелендіру үдерісінде Алматы қаласы көш бастап келеді. Мұнда 5 жыл ішінде 59 нысан сатылды. Алайда астаналық кәсіпорындар басқаларға қарағанда әлдеқайда қымбат болып шықты. Мұнда жеке меншікке берілген объектілердің құны 81 миллиард теңгеден асты. Дариға Ташенова, Әділғазы Төлеміз, Хабар 24, Астанадан. Енді директор сөйлесін, жекешелендірудің екінші кезеңінде, яғни 2014 жылдан бері 870 кәсіпорын сатылымға шығарылды. Олардың 71-і республика меншігінде болса, 436-сы коммуналдық нысандар болып табылады. Ұлттық холдингтер 243, ал ұлттық компаниялар 120 кәсіпорынды жекешелендіріледі. Айта кетейік, биыл барлығы 64 кәсіпорын сатылды, қазіргі таңда тағы 41 нысан бағаланып жатыр. Электронды сауда алаңында барлығы 70 мыңға жуық қатысушы тіркелген. Олардың арасында 20 шақты шетелдік кәсіпкер бар. Еліміздегі жекешелендірудің кезекті кезеңі елді соншалықты елең еткізбегенін білеміз. Қызығушылық танытқанда ғана талап міндетін ескеріп отырғанда белгілі. Осы орайда сарапшы пікірін тыңдару керек секілді. Қазір бізбен экономист Қайырбек Дүлендіұлы
тікелей эфирде. Қайырбек Мырза, қайырлы таң. Мемлекет мойында масыл болмаса да, кәдімгідей ауыртпашылық салатын керекті тіпті керегі шамалы компания дейміз бе, мекемелер, нысандар баршылық, иә? Кейбір мамандар, әлгілер еліміздің еңсесін тіктеп кетуіне кәдімгідей тұсау дегенді айтады. Енді оларды ұстау керек, қаржы бөлік деген секілді. Сіздің осыған пікіріңіз қалай? Қандай жалпы? Енді бұнда бірнеше ойларды айта болады. Ең басты бізде мемлекеттік макроэкономикалық деңгейде жекешелендіруге байланысты тактикалық маневр дұрыс сәйкес келмейді екен. Мысалы, әлемдік тәжірибеге назар аударсақ, жалпы жекешелендіру үдерісі кезінде мына ақша ұсыныс деген агрегат бар мемлекеттің қолында. Сол бізде экономикада ақша салмағы, ақша ұсынысы барынша шектелген, ақша жетіспей жатқан жағдайда жекешелендіру жүріп жатыр. Ал шетелдік тәжірибе келетін болсақ, жекешелендіру үдерісі мына сол жекешелендіру қатысатын экономикалық субъектілерде барынша жеткілікті ақша ресурстар болған екен. Ал бізде сол керісінше жасалып жатыр. Сондықтан мына біздің басты себебі неге бізде аз қатысып жатыр, неге сатып алынбай жатыр, немесе неге арзанға сатылып жатыр дегенде сұрақтар туындауы өте заңдылық. Оның бас себебі, жаңа айтып кеттім, бізде мына регулятор талабынан, яғни регулятор тарапы, регулятор деген бізде ұлттық банк, мына инфляциялық таргетирование дейді, соған байланысты ақша ұсынысын барынша қысып тастады. Соған байланысты мына сатып алатын экономикалық субъектілерде ақша жоқ. Біздер енді ара жігін ажырату, оқу орындарын сатып жатырмыз, иә? Медициналық орталықтарда тізімде бар. Соларды сатып алуға шетелдіктер ниетті дегенді естейміз. Әлгі нысандарды шетелдік азаматтар алып жатса, оны қалай қабылдау керек? Құрметті көрермендер, техникалық ақауларға байланысты қазір сарапшымызбен тілдесу мүмкін болмай тұр. Жаңалықтарымызды жалғастырайық. Қазақ теңіз көлік флоты ұлттық компаниясы сатылымға шығарылды. Еліміздегі ең ірі теңіз флотына ие мекеме Қазмұнайгаз ұлттық компаниясының меншігінде. Мемлекеттік мүлікті жекешелендіру бағдарламасы аясында компанияның 51% үлесі сатылады. Ал сату ісі екі кезеңнен тұратын ашық конкурс арқылы жүзеге асады. Бұл ұсынысқа бірқатар отандық және шетелдік компаниялар қызығушылық танытуда. Бүгінде Қазақ теңіз көлік флотының танкерлері мен кемелері әлемнің барлық теңізін шарлап жүр. Каспий арқылы 70 миллион ашық теңізде 32 миллион тонна мұнай тасымалдайтын компания келешек промдық және жолаушы тасымалын дамытуды көздеп отыр. Келер 5 жылда Каспийдің солтүстік бөлігін игеру жобасына атсалысамыз. Ашық теңізде ірі көлемдегі жүктерді тасымалдау бойынша қызметімізді ұсынамыз. Осы мақсатта жаңадан 6 бірде кеме құрастырылып шығарылды. Қомақты үлесі сатылымға шығарылған компанияның негізгі қызметін өзгертпеу және мамандарын сақтап қалу бойынша өз талаптарымызды қойып отырмыз. Батыс Қазақстан облысында коммуналдық меншіктегі 13 нысанды бәсекелестік ортаға беру жоспарланып отыр. Қазіргі таңда балалар стоматологиялық клиникасы мен қаланы сумен қамту мекемелері сенімгерлік басқаруға берілді. Таяуда Орал жол пайдалану кәсіпорнында аукционға шығарылмақ. Кейін сатып алу құқығы мен 5 жыл мерзімге Ақжайық футбол клубы да осындай тәсілмен жекенің қолына өтті. Заңға сәйкес мұндай жағдайда сенімгерлікке берілген нысанның атқаратын қызметі сақталуы тиіс және басқарушы тұлғалар қарызға 5-есінен батпауы тиіс. Қазіргі уақытта облыстық диагностикалық орталықты сенімгерлік басқаруға беру бойынша заңнамалық құжаттар әзірленуде. Облыстық диагностикалық орталығы республикалық коммуналдық кәсіпорнының облыстық клиникалық ауруханасы мемлекеттік мекемесіне қосу туралы шешім шығарылған еді. Қазір оны қосу бойынша барлық іс-шаралар аяқтала келді. Яғни бұрынғы екі бірдей заңды тұлғаның орнына енді бір ғана заңды тұлға әрекет ететін болады.
Алматы облысында коммуналдық меншіктегі нысандарды жекешелендіру кестеге сай жүргізіліп жатыр. Бастапқыда белгіленген 62 нысанның 13 бойынша ем алу шаралары жүргізіліп, 9 нысан 116,14 миллион тенгеге сатылды. 4 нысан таратылды. Былтыр 1,12 миллиард тенгеге 15 нысан сатылды. Ал 4 нысан жалпы жиынтығы 137,18 миллион тенгеге кейіннен сатып алу құқығымен сенімгерлік басқа. Қаруға берілді. Айта кетейік, 27-ші нысан қайта құрылу мен жойылу туралы шешім қабылдануына байланысты сауда саттықтан алынды. 2020 жылға дейін жекешелендіруге 62 объект белгіленген, оның бәрін біз орындадық. Осы жылға 3 нысан қалды. Жекешелендіру қазір Украинада қарқын алуда. Мемлекет жекешелендіру заңына өзгертулер мен толықтырулар енгізді. Бұл реформа үлкен үш мақсатты көздейді. Ең алдымен Украина осы арқылы жемқорлықпен күресті күшейтпек. Екіншіден мемлекет меншігіндегі нысандарды жеке бизнес өкілдеріне сату, үшіншісі Украина шетелдің ірі инвесторларын тартқысы келеді. Жаңартылған жекешелендіру заңы қоғам мен қазынаға тиімді ме? Айда Қыдырбай жауап іздеп көрді. Өзгерту мен толтырулар енген Украинаның жекешелендіру туралы жаңа заңында сатылымға қойылған нысандар үлкен және кіші приватизация деп екке бөлінеді. Украинада бүгін күні кіші жекешелендірудің дәурені жүріп тұр. Ел аумағы бойынша небәрі 2 айда 150 нысан осы заң аясында сатылып үлгерген. Бұл көрсеткішті жыл соңына дейін 1000 нысанға дейін жеткізу жоспарда. Жалпы мемлекет бойынша 3500 кәсіпорын бар. Украина алдағы жылы осы кәсіпорындардың мол бөлігін жеке бизнес өкілдерімен шетелдің инвесторларына жекешелендіру заң аясында сатуды көздейді. Что касается Украинада кіші приватизация жақсы нәтиже көрсете бастады. Кіші жекешелендіруге активі 150 миллион гривеннен аспайтын нысандар жатқызылады. Жаңа заңның талабы бойынша жекешелендіруге кәсіпорын ғана емес, қала, ауыл, елді мекендердегі коммуналдық бүліктерде енгізіледі. Демек жергілікті әкімшілік монша, салынбай қалған дүкен, ескі тұрғын үйлер, клуб, кафе нысандарын сатып жіберіп, оның орнына сол мекенге қажетті аурухана, балабақша мен мектеп құрылысына қосымша қаражат көзін табуға болады. Жыл соңына дейін жекешелендіруден қазынаға түсетін қаражат 2 миллиард гривенге дейін жетеді деп болжайды сарапшылар. Алайда қараусыз қалған алып кәсіпорындарды сатып алатын инвесторлар жоқтың қасы. Себеп саяси тұрақсыздық дейді мамандар. Сейчас мы надеемся, что перезапуск приватизации. Жекешелендіру туралы жаңғыртылған жаңа заң үш мақсатты көздейді. Украинаға инвесторларды тартып, мемлекет бойынша 20-ға жуық ірі кәсіпорындарды сату. Сатылған нысандар сонда ғана модернизациядан өтеді, бәлкім іске қосылады. Сөйтіп, ел экономикасына пайда келеді. Екіншіден, босқа қаңырап тұрған коммуналдық нысандарды да мемлекет жеке бизнес өкілдеріне сатып жіберу арқылы қоғам мен экономикаға пайдасын тигізе алады. Реформа көздейтін және бір мақсат жемқорлықпен күрес. Мемлекеттік нысандарды сату мен мемлекеттің мүлік туралы арнайы қор айналысады. Барлық мемлекеттік нысандар тек аукцион арқылы сатылады. Болашақта 8000-нан 12000-ға дейін коммуналдық мүлікті саудалау жоспарда бар. Аида Қыдырбай, Михаил Мищенко, Хабар 24, Украинадан. Жекешелендіру мәселесін біршама жеткіздік. Алда экономика жаңалықтары бар. Арнамыздан ауыспаңыздар.
біздің тілшілеріміз оқиға орнында. Новости – наша жизнь. Біз Европадағы емірі жел электр станциялардың біріндеміз. Өрт сөндіру көлігінің үстіне мініп алып. Приходится погружаться на глубину до 20 метров. Мы видим, что в Берлине неспокойно, стражи порядка констатируют десятки задержаний. Их задача принять со спутника сигнал и распространить на близлежащую территорию. Впрочем, тысячи казахстанских семей так никогда и не забудут об испытаниях на Семипалатинском ядерном полигоне. Астана опера, мемлекеттік опера және балет театры. Бұл елорданың сол жағалауында орналасқан сәулеттік үлгісі ерекше нысанның бірі. Құрметті көрермендер, енді мүмкіндік болса, сарапшымызбен тілдесіп көрейік. Қазір бізбен экономист Қайырбек Арыстанбекұлы тікелей эфирде. Қайырбек мырза, жаңа бір-екі сұрақ қойылмай кетті, өзіңіз білесіз. Енді біздікі аражігін ажырату, оқу орындарын сатып жатырмыз. Медициналық орталықтарда тізімде бар. Енді соларды сатып алуға шетелдіктерде ниетті дегенді естейміз. Әлгі нысандарды шетелдік азаматтар алып жатса, оны қалай қабылдау керек? Халықаралық тәжірибені ескере отырып, жақсы қабылдау керек. Біріншіден, шетелдік менеджмент келсе білім саласына, онда біріншіден білім нарығындағы оқудың бағасы арзандауы мүмкін, бірінші. Екіншіден, шетелде жаңа технология әкелініп, үшіншіден, Қазақстанның әлемдік кірігі дейміз ғой, әлемдік интеграция саласында жаңа дүрістер пайда болады деп ойлаймын. Бірақ ұзақ мерзімде макроэкономикалық тұрғыда егер шетелдіктер көп келіп, көп сатып алса, олар жыл сайын төлем баланстағы ағымдағы есепшот деген бар. Сол бойынша біз шетелдіктер көп капиталды табысты Қазақстан әкетіп отырады. Сондықтан біз жерде жалпы қолдаймыз, бірақ оның бір мөлшерін айқындау керек. Өте көп әкелуге болмайды. Өте көп шетелдіктер келмеу керек, тек қана бір белгілі бір салада. Және Қазақстанның қай салада бізде осал жерлер бар білім саласында. Сол салаға ғана, сол өңірге ғана, сол жоғары оқу орындарында ғана шетелдіктерді жіберген орынды деп санаймыз. Қайырбек мырза, тағы бір сұрақ, соңғы сұрақ, өзіміздің қалталы азаматтар көбіне қызығушылық танытпайтын секілді. Неге олай? Біріншіден бізде жалпы инвестициялық климат барынша өте жақсы деп айтуға болмайды. Мысалы, сот органдарын қарасаңыз, сосын ұлттық атамекен, ұлттық кәсіпкерлер палаталарын деректерін, олардың зерттемелеріне зейін салсаңыз, орта шағын бизнестің көптеген шағымданулары бар. Олардың бірі, мысалы, жергілікті органдардың бизнеске араласуы, екіншіден құқық қорғау органдарының тарапынан заңсыз араласу, сосын фискалдық органдар деген бар, салық ба, сосын қаржы полициясы іспеттес кейбір органдардың, мысалы, белгілі бір себептермен бизнеске кедергі жасау, немесе сыбайлас жемқорлық тұрғысынан жағдай жасау сияқты іс-әрекеттер байқалған біз жақсы білеміз. Сондықтан осындай үдеріс, осындай инвестициялық климат аясында отандық инвесторлардың осы салаға баруы екіталай.
Блашитканда көп деген себептер бар. Сонымен қатар мына құқық саласында мына заңның үстем деген үлкен жақсы ұғым бар. Мына верховенство закона дейді. Мысалы тіпті ертең бір қандай да бір белгі дау болып немесе сотта қаралатын болса, бізде заңның үстемділігі жеткіліксіз болғандықтан осында инвесторлар екі ойланып отырғаны бар сияқты. Қайырбек мырза, уақыт тауып келіп, біздің сұрақтарымызға жауап бергеніңізге көп рахмет. Жаңалықтарымызды жалғастырамыз. Мемлекет басшысы биылғы жолдауында ең төменгі жалақыны 1,5 есеге, яғни 28 мыңнан 42 мыңға дейін көбейтуді тапсырып, жалақының жаңа мөлшері еңбекақы өсімінің катализаторына айналуын атап өтті. Орал өңірінде жаңа жылдан бастап барлық салада еңбек ететін 65 мың қызметкердің жалақысы 35%-ға өспекші. Елбасының бастамасын қолдаған кәсіпорындардың қатарында кеме жасау зауыты да бар. Отандық кеме жасау ісінің көшбасшысы саналатын өндіріс орнында еліміз егемендік алғаннан бергі 30 жылға жуық кемелер мен катерлер құрастырылды. Дәл қазір мұнда су ығыстыру салмағы 300 тонналық бас үлгісіндегі кезекті кеме жасалуда. Завод уже сам уже не считает был, да? Ерибас мы зн, жолда он есть по хвораматор, жмушларн, та устарн кирешил кутерим зит, он до конца мы зн, такой не мыслились, инглите батер. Но мы также исходя из наших возможностей. Бизнес завод то сигур за отсюда минбе гидет, орташа жалаха, батер жужит писун тенге но хороса, был удан цель азда волтур, брак келер жол мемлекет тарапынан қомақты тапсырыс күтіп отырмыз. Халықтың әл-ауқатын арттыруға бағытталған елбасы жолдауына сай келешекте жалақы көлемін арттыру жоспарымызда. Для повышения доходов. Ағымдағы жылдың 9 айында Қазақстанның республикалық бюджетіне салық түсімі 6 триллион теңгені құрады. Бұл өткен жылдағы көрсеткіштен 1,1 триллион теңгеге артық. Экономика жаңалықтарының шолушысы Мерей Мұратханқызы қазынаның қалай толыққанын баяндайтын болады. Мерей, қайырлы таң. Сөз кезегі өзіңізде. Рахмет, Жанар, армысыздар ардақтағайын, әрине бұл қомақты қаражат, өткен жылдың бергі өсім 18,5%-дан асқан. Сәлден кейін жалғастырамыз, алыстамаңыздар. Елімізде салықтың 10 түрі енгізілген. Оны қарапайым халықтан бөлек кәсіпкерлер, экспорттаушылар мен өндірушілер де өтеуге тиіс. Мамандардың айтуынша, еліміздегі өндіріс ошақтары төлеген салық қазынаны қампайтуға сеп болған. Ең жомарт қала Алматы болып шықты. Мұнда 9 айда 1,3 триллион теңге салық төленіпті. Кезекте Атырау облысы, үштікті Елордасы Астана түйіндейді. Жиыны 766 миллиард теңге салық түскен. Орталық, батыс, шығыс, оңтүстік өңірлерде жақсы нәтиже көрсетті. Тек Жамбыл облысы мен солтүстік Қазақстаннан аз түсім түскен. Қазақстанда 26 шағын несиелеу ұйымдары өз жұмысын тоқтатты. Бұл елімізде тіркелген 236 компанияның 10%-ға жуығы. Мамандардың айтуынша, Алматы қаласында 50 несие беру компаниясы жұмыс істеп жатыр. Бұл жалпы нарықтың 21,2%-ын құрайды. Сондай-ақ Шымкент, Алматы облысы және Астана қалаларында белсенді ұйымдар жетерлік. Көрсеткіштерге сүйенсек, олар бөлген қарыздың жалпы сомасы 70,8 миллиард теңге. Уақыт кезінен сүрінген ұйымдардың саны бірінші рет азайып тұрған жоқ. Дегенмен жыл сайын бөлінетін берешек көлемі ұлғайып келеді. Ақштан құс етін тасымалдауды азайту керек. Қазақстан құс өндірушілер өсірушілер одағының өкілдері айрықша шаруашылығы министрлігіне осындай ұсыныс тастады. Жыл сайын елімізге Америкадан 140 мың тонна құс еті әкелінеді. Оның 128 мың тоннасы тауықтың сан еті, 12 мың тоннасы таза ет. Алайда бұл квота аясында жасалған мөлшер болатын. Бүгінде өз шаруаларымыз ұсынған құс еті ішкі нарықтың 60%-ын ғана қамтып отыр. Жиыны 20-дан аса құс фабрикасы бар. Ал 2023 жылға қарай еліміздің құс өсірушілері 300 тонна құс етін өндіріп, сол арқылы ішкі нарықты түгелдей қамтуды көздеп отыр. 2027 жылы 740 мың тоннаға дейін жеткізіп, экспортқа шығара бастамақ. Қазақстандық құс өсірушілер қоғамының президенті Руслан Шәріповтың айтуынша, мақсат ауқымды, тек қолдау керек. Қазақстан Америка құрама штаттарынан 140 мың тонна ет өнімін алады. Дүниежүзілік сауда ұйымына кіру шарты осындай болды. Бұған
Дейін біз 110 мың тонна етті импорттап келдік. Біздің ойымызша, осы квотаны қайта қарастыру керек. Себебі, екінші тараптың шарты біздің отандық өндірушілердің қанат жаюына қол байлау болып тұр. Қазақстан әлемдегі бай елдер тізіміне енді. Мұндай нәтиже халықаралық валюта қорының 31 елдің қаржылық жағдайына жасаған сараптамасы аясында белгілі болды. Бұл үшін есептеудің жаңа тәсілдері қолданылған. Айта кету керек, аталған елдер әлемдік экономикалық өндірістің 61% құрайды. Оның нәтижесінде мемлекеттің байлығы жағынан Норвегия, Ресей және Қазақстан алтыншы орынға шыққан. Жанар, мендегі ақпарат осы, экономикамыз қуатты, әр күніміз шуақты болсын, сөз кезегі өзіңізде. Мерей, ақпаратыңызға рахмет, жаңалықтарымыз жалғасатын болады. Шығыс Қазақстан облысында шаруалар күзгі жиын-терімді аяқтауға жақын қалды. Ал жергілікті атқарушы билік өкілдері алдағы қысқа тұрақтандыру қорларын жасақтаудың қамын жасауда. Мәселен, Зайсан ауданында биыл әр ауылдық округте қоймалар іріктеліп, оған көкөніс түрлері тасымалданып жатыр. Барлығы 160 тонна картоп, 150 тонна орам жапырақ, 50 тонна сәбіз және 1 тоннадан қызылша мен сарымсақ сақталады. Әкімдік пен шаруа қожалығы арасында жасалған меморандумға сәйкес, бұл өнімдер нарықтан төмен бағамен саудаланады. Әр сенбі сайын бізде үлкен жәрмеңке ұйымдастырып отырады. Бұл жерде жәрмеңкеде баға қадағаланып отырады. Біздің кәсіпкерлік бөлімі жағынан бұл жаңағы баға 10-20% төмен бағамен сатылады. Бұның себебі жаңағы тікелей өз сатқанның арқасында деп ойлаймын. Декабрьден бастап бұл кісілер осы жаңағы тұрақтандыру орнынан сатылып, сол келесі жылы май айына дейін осы тұрақтандыру орны жетеді деп ойлаймыз. Заңсыз мұнай тасымалының зардабы қандай? Туризмді қайтсек сауатты жарнамалауға болады. Мәскеуді мойындатқан Гүлназ-кім? Кезек баспасөзге шолу айдарында. Әртесім Ұлан Нарынбек маңызды әрі қызықты мақалалармен бөлісуге дайын. Ұлан, қайырлы таң. Қайырлы таң, Жанар. Газеттегі әріптестеріміздің назарына іліккен қызықты тақырыптар жөнінде бірер сәттен соң айтып береміз. Бүгінгі шолуымызды Егемен Қазақстан газетінде жарық көрген Бақытгүл Бабаштың «Заңсыз мұнай тасымалының зардабы көп» атты мақаладан бастауды жөн көріп отырмыз. Мақала авторының айтуынша, былтыр Атырау облысында 42 миллион тоннадан астам мұнай және 21 миллиард текше метрге жуық ілеспе газ өндірілген. Қара алтын мен көгілдір отын өндірісі тек Атырау өңірі үшін емес, республикалық экономика үшін де өте маңызды. Өкініштісі, оңай олжа тапқысы келетіндер осы саланы көп төңіректейтін болды деп қынжылады мақала авторы. Мұнай өнімдерінің заңсыз айналуы бойынша келтірілген залал құны бұл 52 миллион теңгеге жеткен. Және бұл тек анықталған қылмыстарға ғана қатысты болып отыр. Облыстық прокуратураның баспасөз қызметі берген мәліметтерге сүйенсек, 2017 жылы мұнай және мұнай өнімдерін жымқыруға байланысты, сондай-ақ оларды заңсыз сақтау, тасымалдау және сатуға қатысты 35 қылмыс тіркеліп, оның 18-і сотқа жолданған. Ал биылғы 6 айда осы санаттағы қылмыстардың саны 14 болды, 5-і сотқа жолданды. Прокуратура жүргізген талдау қылмыстық істерді тергеу барысында мұнайдың немесе мұнай өнімдерінің шыққан жерлері анықталмайтынын көрсеткен. Тергеу тек тасымалдаушыларды анықтау деңгейімен шектелуде. Ал шикізаттың бастапқы жөнелтушісі бүркемеленіп, жабулы қазан, жабулы күйінде қалып келеді. Осыған орай облыстық прокуратура қылмыстық жолмен табылған қаржыны анықтауды және кірісті заңдастыруға қарсы іс-әрекет жасауды құқық қорғау органдарының назарына берген. Автордың айтуынша, бас прокуратура жанындағы құқық қорғау академиясының өкілдері Атырауға келіп, мұнай және мұнай өнімдері саласындағы қылмыстарды анықтау және тергеу ғылыми тәжірибелік кешенін таныстырған. Пош көлеңкелі экономикаға қарсы күрестің нәтижелі боларына біз де үміттіміз. Ал туризмді жарнамалауда ақшаны босқа шашуға болмайды. Алматы ақшамы газетінде жарық көрген мақалалардың бірі осылай аталады. Туризм
Қалалық туризм және сыртқы байланыстар басқармасы саяхат жайлы әлемдегі ең ірі TripAdvisor туристік сайтымен бірлесіп конференция өткізіпті. Іс-шараға қатысып қайтқан мақала авторы Әсел Дағжан заман талабына сай цифрлық технологияларды қолданған анағұрлым тиімді деген пікірде. Сондай-ақ автор өз мақаласында Алматы қаласы туризм және сыртқы байланыстар басқармасының басшысы Мақсат Кикімовтің мынадай уәжін келтіреді. Қазір адамдар ақпаратты мобильді телефон, интернет платформалар мен әлеуметтік желілер арқылы алып үйренді. Бірақ тәжірибе көрсетіп жатқандай кәсіпкерлер мен туристік саладағы басшылар бұл трендтің маңыздылығын сезіне алмай келеді. Өзіңнің кәсібіңді ғаламтор арқылы тиімді жүргізгің келсе, заманауи маркетинг құралдарынан сауаттылық қажет. Статистикалық мәліметке жүгінсек, биыл қаңтар-тамыз айларында Алматы әуежай арқылы шаһарға 343 мыңнан астам турист келген. Туристердің ең көп қоятын сұрақтары қандай? Автор бұл жайында былай дейді. Туристердің ең көп қоятын сұрағы қандай десек, Көктөбе, Медеу, Шымбұлаққа қалай барады деген сауалды респонденттердің 19% қоятын көрінеді. Одан кейін таксиге тапсырыс беру, төлемақы жүйесі қандай және көлікті жалға беру жайлы сұрайды екен. Үшінші орында туристерді қызықтыратын сауалдар үлкен Алматы көлі, Шарын шатқалы мен Қайыңды көлі және Алтын Емел қорығына қалай барамыз деген сұрақтар. Айтпақшы, оңай картасын қай жерден сатып алуға болады және қалай толтырамыз деген сауалда туристердің жиі қоятын сұрағы. Ал Айқын газетінің мәдениет айдарында Мәскеуді мойындатқан Гүлназ Балпейісовамен сұхбат жарияланған. 29 жастағы жас режиссердің Мәскеудегі Евгений Вахтангов театрында Фрекен Жюлимен қайтадан Парижге спектакльдері үлкен аншлагпен өтті. Туған елі Қазақстанда да Гори Атуманы көрермен ыстық ықыласпен қабылдады. Журналист Анар Қоныстың өмірде қандай да бір дәрежеге жету үшін адамға не қажет деген сұрағына былай жауап қайырған екен. Ең бірінші сенім – адамда өзіне ғажайыпқа сену. Жалпы адам кез келген нәрсеге қол жеткіз алады. Тек соны жүрегімен қалау керек. Сол кезде діттеген мақсатына жетеді. Ресейлік театрлардың қазақстандық театрлардан айырмашылығы неде? Гүлназ Балпейісованың бірнеше оқуға тапсырып мамандық ауыстыруына не себеп болды? Бұл жайында толығырақ Айқыннан оқып біле аласыздар. Әзірге осы. Оның ақпаратыңызға рахмет, жаңалықтарымыз жалғасатын болады. Ұлыбритания мен Еуропалық одақ Brexit бойынша ортақ келісімге келді. Мемлекеттің одақтан шығудағы шарттар айқындалды. Бұл туралы Біріккен Корольдіктің премьері Тереза Мэй мәлімдеді. Дегенмен саясаткер әлі екі мәселенің күрмеуі шешілмей тұрғанын да жеткізді. Ол Ирландия мен арадағы шекара және тарифтерге байланысты сұрақтар. Brexit бойынша өзге де мәселелерді Мэй 16 қазан күні министрлер кабинетімен талқылайтын болады. Келіссөздерге қатысты түрлі пікірлер болғаны рас. Дегенмен біз Brexit бойынша айтарлықтай ілгерілеуге қол жеткіздік. Мемлекеттің еуроодақтан шығу шарттары, содан кейінгі сауда қатынасы жайлы ортақ келісімге келдік. АКШ президенті Дональд Трамп журналистермен сұхбаттасу барысында Сауд Арабиясының королі Салманмен жоғалып кеткен тілші Джамал Хашоги туралы тілдескенін айтты. Президенттің айтуынша Хашоги қарақшылардың құрбаны болуы мүмкін. Трамп мемлекеті хатшы Майк Помпео Эриятқа барып королмен жеке кездесетінін жеткізді. Айта кетейік, журналист екінші қазан күні Стамбулдағы Сауд Арабиясының елшілігіне кіргеннен соң ізім ғайым жоқ болып кеткен. Мен Сауд Арабиясының королімен сөйлестім. Салман Хашогидің ісіне қатысты ешқандай ақпардың жоқ екендігін айтты. Король Түркия мен Сауд Арабиясы оқиғаның мән-жайын анықтау үшін қолдан келгендерін жасап жатқандарын жеткізді. Шартараптан шым-шымдап жеткен жаңалықтар баспасөзге шолуда қамтылған секілді, енді соған кезек берейік.
Нью-Йорк қор биржасы күйреуінің соңы немен тынбақ. Financial Times басылымындағы мақаласында сарапшы Робин Уиглсворт өткен аптада Уолл-стритте болған оқиғамен оның салдары туралы жазыпты. Жаппай сатылған S&P 500 индексінің бағасы күрт төмендеп кетті. Бағаның бұлай құлдырауының себептері жетіп артылады деп жазады автор. Бұл нарықтың құбылуына да ықпал етті. Облигациялар бағасының өсуінде ескерусіз қалдыруға болмас. Қазынашылықтағы 10 жылдық облигациялардың кірісі 3,125% көлеміндегі 7 жыл. Жылдық деңгейге жетіп, акцияларға да әсер етті. Пайыздық мөлшерлемелер өскен сайын қаржылық талаптарда күшейе түседі. Өсімді әлсірететін бұл өзгеріске қор нарықтары осал болып келеді. Осылайша облигациялардың өсуі жаппай сатылымға түрткі болды, дейді инвестициялық стратегияларының маманы Чарли Рипли. Соңғы кездері ақшта тұрақсыздық белең ала бастады. Мысалы, жыл басында өтпей тұрған акцияларға ешкімнің сұранысы болмас. Қазір жағдай мүлдем басқаша. Олардың көрсеткіші жоғарылаған сайын бұған дейінгі табысты болған компаниялар мен секторларға ауыр тиіп отыр. Ақш экономикасы біртіндеп нығайып келеді, дейді Уиглсворт. Әрі кейбір инвесторлар жеткілікті деңгейде бағаланбаған акцияларға күш салып отыр. Енді экономика ілгерілеген сайын олардың да құны арта түспек. Илон Маск Тесланың жұмысшы Лары зауытта тұрғанын қалайды, деп жазады Драйв басылымы. Компания электромобильдерге арналған аккумуляторларды шығаратын Невададағы фабриканы ұлғайтып, 20 мыңға тарта адамды қызметке қабылдамақ. Қазір мұнда 7 мыңға тарта адам еңбек етеді, алайда жұмыс күші әлі жеткіліксіз. Электрокарға сұраныс көбейген сайын аккумуляторларды өндіріп үлгермей жатыр. Кәсіпорынның бас директоры Илон Масктың сөзінше, фабрика аумағындағы инфрақұрылым дамымағандықтан мекеме толық жұмыс ырғағына көше алмай отыр. Біздің дамуымызға басты кедергі баспана мен инфрақұрылымның жоқтығы. Сондықтан Gigafactory зауытының аумағынан жоғары сапалы мобильді баспаналардан құралған тұрғын үй кешенін салуды ойлап отырмыз, дейді кәсіпкер. Tesla компаниясының шағын қаласы бой көтерсе, баспана мәселесі онымен шешілер еді. Бұл бастаманың жұмысшылар үшін де іздегенге сұраған болары анық. Соңғы 6 жылдың ішінде осы аумақтағы пәтер жалдау бағасы 50%-ға қымбаттап, $1,300-дан асып кеткен. Жұмысшыларының шығындарын азайтуды көздеген Tesla үйлерді күн қуатымен жылытатын қондырғылар мен аккумулятор батареяларын қамдап үлгерген, деп жазады Drive. Мінезі жұмсақ жанның банкрот болуы әпсәтте. Ғалымдардың зерттеулеріне сүйенген Times газетінің тілшісі Рис Блейкли сауалнамаға 3 миллионнан астам британдықтың қатысқанын жазады. Тұрғындар сенгіш, қарапайым, өзгелерді мүсіркегіш әрі көнбіс болып келетін қалада банкроттыққа ұшырау оқиғалары халқы пысық шаһарлармен салыстырғанда жиі кездеседі екен, деп жазады автор. Мысалы, Мидлсбороға қарағанда солтүстік Девон тұрғындары әлдеқайда қайырымды болып келеді. Мұндағы банкроттық дерегі 10 мың ересекке шаққанда 50%-ға жоғары. Лондондағы университеттік колледж мамандары осыдан кейін көнбістік пен жұмсақтықтың түбі жақсылыққа апармайды деген ұйғарымға келіпті. Қаржы тапшылығынан көз ашпайтын бұл адамдар басы артық ақшада жинап үлгермейді екен. Осылайша олар қарызға батып, несиелік рейтингі төмен болады. Бұл аздай банкрот болып тақырға отырғандар да көптеп кездеседі. Ал курьер басылымы тік тұрып жұмыс істегеннің пайдалы екендігін жазады. Бір қызығы, биік үстелдер жұмыс тиімділігін арттыра түседі екен. Ұлыбританиядағы Лестер университетінің ғалымдары оқу орны госпиталінің 146 қызметкеріне сауалнама жүргізіпті. Олардың тең жарымы биіктігі өзгертілген жазу үстелінде отырады екен. Зерттеу басталғанда адамдар күніне орташа есеппен 9 сағаттан астам тапжылмай отырып жұмыс істеген. Арада бір жыл өткенде олардың қозғалмай отыруы 82 минутқа қысқарған, деп жазады басылым. Отырысты азайтудың денсаулыққа әсері орасан. Күніне 8 сағат бойы орындықта отыратын адамдарда жүрек қантамыры ауруларымен екінші типті диабетке ұшырау қаупі арта түседі. Тәжірибе аяқталғаннан кейін сынаққа қатысушылар өмірінің жақсарып, жұмыстан шаршау белгілерімен белінің ауырғаны бәсеңдегенін айтыпты, деп жазады курьер. Жаңалықтарымызды жалғастырайық. Германияның Кёльн қаласында қылмысқа барған күдіктінің Ирак және Левант лаңкестік
лаңкестік үйіммен байланыста болуы мүмкін деген ақпар бар. Жергілікті бақ өкілдері солай хабарлайды. Әзірге ресми мәлімдеме жасалған жоқ. Естеріңізге салайық, кеше орталық вокзалдағы дәріханада белгісіз біреу адамдарды тұтқынға алды. Тәртіп сақшыларының ауқымды әскери операциясы кезінде барлық темір жол қатынасы мен метро қозғалысы тоқтатылып, жолаушылар оқшауланды. Күдіктінің қанша адамды кепілге алғаны белгісіз. Артынша 25 жастағы сирия азаматы байланысқа шығып, билікке абақтыда отырған тунистік танысын бостандыққа шығарыңдар деп талап қойды. Артынша кепілдегі адамның бірін бензин қойып өртемекші болды. Сол кезде полиция қару қолданды, арнайы операция кезінде тағы екі адам жараланды. Кепілде болған әйелде жеңіл жарақат алыпты. Германияға 2 жыл бұрын келген күдікті бұрын ұрлық пен бұзақылық үшін бірнеше рет тұтқындалған белгілі болды. Федералды полиция қызметкерлері вокзалды түгелдей қоршауға алды. Кейбір куәгерлер күдіктінің оқ жаудырғанын хабарласа, біреулер түтін шығаратын зат қолданған жайлы ақпарат таратты. Алайда бұл мәліметті әзірге құптай алмаймыз. Арнайы әскери операция сәтті аяқталды. Күдіктіні қолға түсірдік. Ол ауыр жарақат алды. Ал кепілде болған әйел босатылды. Енді оқыс оқиға айдарына кезек берейік. Тілші топтамасын назарларыңызға ұсынамыз. Ақмола облысында жоғалып кеткен аңшының мүрдесі табылды. Қазан айының 14 күні полиция мен ауыл тұрғындары үшті-күйлі жоғалған 27 жастағы жігітті іздеуге шыққан болатын. Іздеу шаралары Қорғалжын ауданының Кеңбидайық ауылының маңында жүргізілген. Себебі аңшы осы жерде түнгі сағат 3 шамасында көлігінен түсіп, кейін қайта оралмаған. Сол күні кешкісін көл жағалауына жақын маңнан аңшының мүрдесі табылды. Қазір осы оқыс оқиғаға орай сот медициналық сараптама тағайындалып, тергеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Маңғыстау облысындағы Жаңаөзен Жетібай тас жолында жол апаты тіркелді. Оқыс оқиға салдарынан екі адам түрлі дене жарақатымен ауруханаға жеткізілді. Оқиға куәгерлерінің айтуынша, облыстық маңыздағы жолда келе жатқан жеңіл көлік кенеттен қарама-қарсы бағытқа бұрылып кетеді. Қатты жылдамдықпен соңынан басып озбақшы болған екінші көлік түйіп өтіп, өзі жолдан аударылып шығып кетеді. Жол сақшылары осы оқиғаға кінәлі тұлғаларды анықтауға кірісті. Шығыс Қазақстанда құтқарушылар 63 жастағы зейнеткерді қызыл жалынның ортасынан аман алып шықты. Өрт Риддер қаласындағы көп қабатты үйдің бірінші қабатындағы пәтерден шыққан. Ондағы ас үйі, есік жақтаулары, жиһаздары от қоранған. Осылайша сыртқа шығатын жол толықтай жалынмен жабылады. Зейнеткер тілсіз жаудан қашам деп балконға барып сол жерден шыға алмай қалған. Оқиға орнына жеткен өрт сөндірушілер бірден жалын шарпыған пәтерге еніп, әйелді тысқа алып шықты. Иістен уланған зардап шегуші ауруханаға жеткізілді. Сонымен қатар апаттың алдын алу үшін үйдегі 35 тұрғын қауіпсіз жерге шығарылды. Олардың арасында балалар да бар. Тілсіз жауды ауыздықтауға жеке құрамның 6 қызметкері мен 2 арнайы техникасы жұмылдырылды. Ақтөбе облысының Қырамтау ауданындағы дөң кен байыту комбинатында жарылыс болды. Оқыс оқиға салдарынан зардап шеккен 42 жастағы азамат аудандық ауруханада жатыр. Бас дәрігердің емдеу ісі жөніндегі орынбасарының айтуынша, ауруханаға ес-түссіз күйде жеткізілген азамат жансақтау бөлімінде жатыр. Ол көптеген дене жарақаттарын алған, кеннің астында қалып, кеуде тұсы қысылған. Қазіргі таңда жағдайы ауыр, есін біледі. Травматолог, нейрохирург дәрігерлердің бақылауында. Облыстық жедел жәрдем ауруханасына жеткізу жоспарланып отыр. Ал апаттың нақты себебін мамандар айтады. Мәдениетке саяхаттан кейін ақылын шыңдағандар мен білімге ұмтылғандар жайлы ақпаратымыз бар. Арнамыздан алыстамаңыздар. Астанада алғаш рет музыкалық әзілге өрілген опера көпшілікке жол тартты. Туындының тұсауы Астана операда кесілді. Театр труппасы дайындыққа 6 апта уақытын жұмсап, италиялық композитор Джоакино Россинидің «Севильдік шаштараз» комедиялық операсын көрерменге ұсынды. Звучание оркестра в цирюльнике. Севильдік шаштаразында оркестрдің дыбысы өте ашық. Россинидің шығармалары өткір. Дегенмен оның алған бағыты Моцарттың музыкасы болды. Ал Моцарт музыканы
Қалай деп айтуға болар? Негізі Россини Моцартты үлгі тұтқан. Сондықтан біз оркестрдің дыбысы осы бағытта шығады деген тоқтамға келдік. Мен ойымша опералық хиттің негізгі нұсқасы осы. Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері Сүндет Байғожин аталмыш операда «Фигаро» партиясын орындады. Бұл рөл жетекші солист үшін бөтен емес, себебі артист оны Италияда сомдаған. Бас кейіпкердің бойында күш қуатта, сенімде, тапқырлықта бар. Сондықтан комедияда ол сол замандағы қоғамның алдыңғы қатарлы топтың көзқарасын білдіруші ретінде өнер көрсетеді. Мінез құлқы бәрі сол бүкіл операның барысында барлық. Жағдайларда барлық сұрақтарды шешетін сол Фигаро. Негізі образы жеңіл емес, өйткені бұл жерде Россинидің жазылған операсы, бұнда вокалдық техниканы талап етеді, және актерлік шеберлікті, өйткені біздің қойылым классика түрінде қойылған. Комедиялық операның сюжеті өмірден алынған, сөздері өткір, сазды әуенге толы. Күтпеген оқиғалармен бауыр аялатын қойылымды елордалықтар 3 күн бойы тамашалады. Елбасы кітапханасында 18-20 ғасырлардағы Польша татарларының Польша тәуелсіздігі үшін күресі атты халықаралық ғылыми конференциясы өтті. Сонау моңғол шапқыншылығының дәуірінен алған татарлардың алғашқы Европа елдерінде соның ішінде Польшада пайда болуымен кейіннен бұлардың Польша мемлекетінің қалыптасуындағы мұсылмандық жолын ұстап одан әрі бүгінгі күнге дейін мемлекеттік басқарудағы өздерінің ерекше орнын қалыптасуы бұл екі халықтың арасында, екі мемлекеттің арасында қарым-қатынасты одан әрі нығайтуға жол беретін бір себеп. Жиында сөз алғандар Польшада 4000-ға жуық татар тұратынын жеткізді. Татар халқы сол елдің солтүстігі мен батысында, яғни Варшава мен Белостокта көп қоныстанған. Әсіресе олар өздерінің мәдени ерекшеліктерін діни сәйкестік арқылы сақтап қалған. Халықтың неке байланыстары да дәстүрді сақтауға өз ықпалын тигізген. Сонымен қатар олар әрдайым жоғары әлеуметтік мәртебеге ие болды. Астана концерт залында көптеген халықаралық байқаулардың жеңімпазы Диана Майдың жеке шығармашылық кеші өтті. Әнші алғаш рет ел алдында есеп беріп өз репертуарындағы туындыларын тыңдармандарға ұсынды. Концертте Бекболат Байсағатов және кеш авторының ұстазы Нұрғали Тұрлыбеков сынды әншілер өнер көрсетті. Әрбір байқау болсын, әрбір концерт болсын, қандай ән айту жөнінде ақылдасып ішеміз. Сол себептен Диананың репертуарында қазақтың халық әндері де бар, шетелдік композиторлардың әндерін де айтады, және қазіргі жас композиторлардың әндерін айтады. Егемен елім, Диана Май кешіне осылай айдар тағуының да өз себебі бар. Өйткені әншінің қоржынында әсіресе махаббат, достық, ата-анаға құрмет тақырыптарындағы патриоттық әндері басым. Бұл шығармалардың авторлары Төлеген Мұхамеджанов пен Серік Әбдінұр. Максим Горький атындағы мемлекеттік академиялық орыс драма театры 118-ші маусымның шымылдығын түрді. Өткен жылды жемісті аяқтаған өнер ұжымы маусымның ашылуын орыс қаламгері Горькийдің «Последние пьесасы» желісі негізіне жазылған «Атие» спектаклімен бастады. Қойылымды Еуропа сахнасының атақты майталманы Йонас Вайткус сахналаған. Біздің мықты режиссерларымыз өте көп, жеткілікті. Бірақ театр өнер деген әрдайым ізденістерді біз талап етеміз. Олар да шет мемлекетке шығып өздерінің қойылымдарын қойып жатады. Сол сияқты бізде Ресейден, Европа мемлекеттерінен танымал үлкен режиссерлер шақырып қойғанда кейін кезде біз сондай өзімізді жақсы бір дәстүрге айландырғанбыз. Шетелдік режиссер Йонас Вайткус 2013 жылы украиналық жазушы Анна Яблонскаяның «Язычники» қойылымын сахналаған еді. Шоқтығы биік туындымен артистер әлемнің бірнеше еліне гастрольдік сапар жасады. 5 жыл уақыт аралығында театр ұжымы режиссермен шығармашылық байланысты нығайтқан. Нәтижесінде тағы бір туынды өнерсүйер қауымға жол тартып отыр. «Атес» спектаклі адам өміріндегі отбасылық ахуалды көтереді. Сондай отбасылық құндылықтардың құлдырауы мен балалардың болашағы суреттеледі. Бағдарлама соңында жақын күндері өтетін шаралардың афишасын ұсынамыз. 17 қазан күні Астана опера театрында Форте трио ұжымы өнер көрсетеді. 17, 18 және 19 қазан күндері Шымкент әзіл-сықақ және сатира театры Әпендінің бес қатыны қойылымын ұсынады. 19 қазан күні Жанторин атындағы Маңғыстау облыстық музыкалық драмалық театрында 10 ана окно покойник спектаклі өтеді. Жаңалықтарымызды жалғастырайық. Қостанайлық оқушыларға робот сабақ береді. Ақылды техника биыл ашылған IT мектепте осыдан бір ай бұрын пайда болды. Балалар тез арада бейімделіп, ұстаз сабағын зейін қойып тыңдайды екен. Оқу жүйесіндегі жоғарғы технологиялар туралы тілшіміз айтып береді. Танысып қойыңыздар, бұл Ақылбек Қазақстандағы тұңғыш робот мұғалім. Информатика, робототехника, 3D модель.
тілдеу пәндерін жетік білет. Сабақ барысында оқушыларға сұрақ қойып, жауабын бірден ұтымды бағалай алады. Ақылды техниканың артықшылықтары мұнымен шектелмейді. Адам тану функциясы, егер мысалы біз бірінші рет роботқа келіп, танысақ, ол келесіде адамын сақтап қалады, өзінің миында памятінде сосын барып, уже содамен кәдімгідей танитын нәрсе сөйлесе алады. IT-лицейде осында екі робот бар. Оқу жүйесіндегі жаңашылдық оқушылардың көңілінен шығады. Бұл олардың дүниетанымын кеңейтіп, білімге деген қызығушылықтарын оятады. Ұстаздан гөрі роботтан сабақ алу әлдеқайда қызық дейді. Робот маған ұнайды, күшті. Ол мұғалімнің орнына сабақ беріп ат. Мұғалімге қарағанда күштірек, әдемірек, ақылды. Промоботтар сабақты алдын ала жүктелген бағдарлама негізінде береді. Бар ақпаратты ғаламтордан алады. Әлемнің жеті тілінде емін-еркін сөйлейтін техникаларды түрлі конференцияларда, курстарда пайдалануға болады. Әзірше Ақылбек қазақ тілді сұрақтарға жауап бере алмайды. Оған тиісті тілдік бағдарламалар енгізілген жоқ. Бірақ дегенмен ол алдын ала енгізілген мәтінді еркін түрде оқи алады. Жалпы осы IT мектебіндегілер осы роботты қолдану арқылы оқыту курстарының алдағы уақытта онлайн жүйесін жасамақшы. Бүгінгі таңда тек қана кіріспе жұмыстары болып жатыр. Осы оқу жылынан бастап біз бүгінгі таңда мамандарды жинастырудамыз, және де балаларды жаңағы роботтармен таныстыру жұмыстары болып жатыр. Енді болашақта біздің мақсатымыз осы роботтарды жүзеге асырып, былайша жұмысқа кірістіріп, балалармен таныстырып, содан кейін осы роботтармен, осы бүкіл құрал-жабдықтармен жоба жұмыстарын өткізу. Жаңадан ашылған жоғары технологиялы мектеп киберспортты дамытуға да ден қоя бастады. Балалар аптасына бір рет қуатты компьютерлерге жайғасып, виртуалды ойындарды меңгереді. Биыл олимпиада ойындары бағдарламасына енген киберспорттың тиімді тұстары көп, дейді мұғалімдер. Они будут очень реагировать быстро. Балалар киберспорт арқылы шұғылда дұрыс шешім қабылдайтын дәрежеге жетеді. Бойларында командалық рух, басқарушылық қасиеттер де пайда болады. Жоспар бойынша мұғалімдер үшін де киберспорттан оқу курстарын ашу ойымызда бар. Қостанайдағы IT-лицейде 170-тен артық оқушы білім алады. Еліміз бойынша бүгінде мұндай оқу орнысы Астана және Қарағанды қаласында бар. Данияр Сұлтанұлы, Ермек Мұхамедияров, Қостанай, хабар 24. Жаңалықтарымызды қызықты ақпаратпен аяқтайық. Венгрияның Будапешт қаласында баскетболмен айналысатын піл бар екен. Ярена Кассели есімді цирк жаттықтырушысы өз жануарын себетке доп салып үйреткен. Тек ол ғана емес, сүтқоректі тағы түрлі трюктер жасай алады. Регенің айтуынша, кейін бажасынан егде болғанына қарамастан берілген тапсырманы тез қағып алатын епті піл екен. Бүгінде Кимбаның жағдайы жақсы, зоопарктегідей күтім мен тамақтану режимі бар. Алдағы уақытта жануар иесі Кимбаға спорттың өзге де түрлерін үйретуді жоспарлап отыр. Әзірге айтарымыз осы. Арнамыздан алыстамаңыздар, жаңалық күтіңіздер.